Астаналық тұрғын Данагүл Қыстаубаеваның мәселесі балға үймелеген араларды көз алдыңызға келеді. Ол Гүлмира есімді жақын құрбысының кепілде тұрған пәтерлерді арзан бағамен сатып алуға көмектесемін деген сөзіне сеніп, оған 50 мың доллар берген. Ал Гүлмира оны алдап кеткен. Енді міне не баспана жоқ, не ақша жоқ. Бұл оқиға 2013 жылы болған, және тілі тәтті Гүлмираның арбауына түсіп қалған бір ғана Данагүл емес, тағы 25 адам бар. Гүлшат Арыстанбек толығырақ тарқатады. 2007-ден бері танитын жылдас қызым болған, Ақтөбе қаласында тұрған кезінде риэлторский компанияның басшысы болған, және сол жақта мен бір квартира алған болатынмын, үш бөлмелі ипотекаға. Сонан кейін осы қалада жүрген кезімде үйім жоқ екенін біліп, ол қыз өзі хабарласты маған. Астанаға көшіп келіп жатырмын, жағдайым жақсы, төрт бөлмелі пәтер алдым, тағы да екі жерден объект алдым, Хайвелдан квартира алдым, келіп қарасаң болады деп солардың бәрін көрсетіп, мақтанып, саған да көмектесейін квартира алуға деп соларға да ұсыныс жасаған. Мен сол 4-5 жылдан бері жинап жүрген, отбасы банкта жинап жүрген барлық қаражатымды алып, сол қызға бердім. Ақшаны бергеннен кейін көп ұзамай Данагүл Қыстаубаева пәтер кілтіне қол жеткізеді, бірақ қуанышы ұзаққа созылмайды. Үй құжатын 3 айдан кейін рәсімдейміз деп сендірген құрбысы Гүлмира Мұқатова ізім ғайым жоғалады. 3 айдан кейін күнде-күнде енді звондай бастадым, мазалап қашан деп, ол міне күні ертең, күні міне бүгін ертең деп сөйтіп жүрді. Сол кезде бір күні есікті тоқылдатып бір кісі келді, орыс адам, ер кісі. Сөйтіп бұл кісі, бұл екі айдан бері мен ақшам төленіп жатқан жоқ, мен бұл үйді жалға алған, менен бір Мұқатова Гүлмира жақсы келді қызы деген кісі алған деп удостоверениесін көрсетіп, маған үйді босатуымды өтінді. Данагүл Қыстаубаева қолында бар құжаттарды негізге алып, Ақтөбе қаласындағы барлық құзырлы органға шағым түсірген. Сол кезде өзі секілді арбауға түсіп қалған тағы 25 адамның бар екенін біліпті. Қарапайым халықтың сондай алаяқтарға алданып, бірақ ешқандай құқығы заңмен қорғалмағандығы ішті қынжылтады. Себебі қаншама адам үйсіз қалды, қаншама адам жаңағыдай мүліксіз қалды. Сол кезде мысалы бір бөлмелі квартирасын болса да, машинасын болса да, тіпті қарызға, кредитке жай ақшасын алып салған адамдар қаншама да. Айтыңызшы, ол адамдар тек Астанада емес, қасында Ақтөбеде. Ақтөбеде, иә. Көбі Ақтөбеде, иә. Иә, 90% Ақтөбе қаласында, потому что жаңағы мошенничество действиялардың бәрі Ақтөбеде жасалынған, сол жақтың нотариусымен жасалынған, және сатылған үйлердің көбісі Ақтөбеде, Астанада бір екі ақ адам. Біздің анықтауымызша шағымданушы тараптардың арыздары әлі күнге дейін қаралып жатыр. Берген ақшаның бір бөлігін болса да қайтарып алуды көздеген жәбірленушілердің ендігі үміті бас прокуратурада. Біз мән-жайды толық анықтау үшін Ақтөбе қаласының прокуратурасына және бас прокуратураға хат жолдадық. Олардан қандай жауап келеді, оны алдағы хабарларда айтамыз.